Түркістан облысты қоғамдық кеңесінің 36-шы отырысы өтті. Жиында қатысушылар өңірдегі маңызы бар 16 мәселеге тоқталып, талқыға салды. Мәселен, соның бірі балық шаруашылығы. Осы салаға субсидия, қызмет ететін маман даярлау. Балық азығын өндіретін заманауи зауыт ашусында бірнеше өзекті мәселелерді көтерді. Сонымен қатар өңірдегі балық көлемін арттыру үшін арнайы су айдындарын пайдалану жұмыстары да айтылды.